қазақстан мен қытай жалпы көлемі 300 миллион ақш доллар болатын қор құрады бұл туралы бейжіңде қытайлық инвесторлармен келіссөздер жүргізген Қазна капитал менеджмент акционерлік қоғамының басқарма төрағасы асқар достияров хабарлады қытай астанасында чайна Eurasia Nurlo инвестмент Fund қоры туралы келіссөздер жүріп жатыр жаңа қор 2017 жылдың соңына дейін құрылады бүгін бейжінде қазына капитал менеджмент қытайлық city group corporation asia investment finance group және қытай еуразиялық экономикалық ынтымақтастық қорымен осы жөнде уағдаласты келіссөз қортынсы бойынша тиісті протокол құжаттарына қол қойылды қор қаражатының елу пайызы қазақстандағы жобаларға салынады вот это бұл инфрақұрылымдық ауыл шаруашылығы энергетика қайта өңдеу және басқа да үлкен инвестициялық жобаларға арналған осылайша біздің шеттен инвестиция тарту бойынша бастамамыз келер жылдан жұмыс істей бастайды сонымен қатар заманауи ақпараттық және жоғарғы технологиялық өндіріске де қор қаражат тартылады жалпы қазына капитал бұған дейін де көршімізден ауқымды бес жобаға бір миллион ақш долларын әкелген оның екеуі электр және темір жол кешендерінің инфрақұрылымдарына салынды бүгін біз қазақстандық делегациямен табысты кездесу өткіздік ортақ шешімдерге қол жеткіздік бұл жоба қазақстан мен қытай арасындағы инвестициялық әріптестіктің нығаюына екі ел байланысының артуына зор ықпал етеді деп сенемін біз инвестицияны қазақстан тарапы басымдық берген салаларға құямыз қазына капитал менеджмент акционерлік қоғамының басқарма төрағасы асқар досияров бастаған делегация бұдан әрі гонконгқа сапарлайды онда азия инвестициялық қаржы тобы city group компаниясымен келіссөздер жүргізеді сонымен қатар қазақстандық компанияларды IPO-ға шығару жайлы гонконг қор мен әріптестік қорнату мүмкіндігін талқылайды нұрбек бекен жансүй қортынды жаңалықтар қытайдан